Сарыөзек ауылында 40 көп қабатты тұрғын үй құлайын деп тұр. Бірқатары мүлде тұруға жарамсыз. Тұрғындары амалсыз паналап отыр. Көбісі зейнеткер мен тұрмысы нашар отбасылар. Олардың тұрғын үйді жаңғырту бағдарламасына қатысып, жамап, жасқауға қалтасы көтермейді. Ауыл әкімдігі бұл проблеманы жақсы біледі. Мына подъездіміз міне құлап атыр, міне сыйыз түсіп атыр. Біз дүйеде тұрғанымызға 30 жыл болды. Келген әкімнің бәріне бірінші проблемамыз осы үйді айтамыз. Аудан орталығындағы Рысқұлов көшесі бойында орналасқан қос қабатты үйлер әбден тозған. 60 жыл бұрын салынып, бірде бір жөндеу жүргізілмеген. Бүгінде апатты күйге жеткен. Әсіресе мына үй қабырғалары жарылған. Пәтерде су, кәріз жүйесі жоқ. Нет, они ремонту не подлежат. Что толку, что они замажут снаружи? А там уже все, уже фундамент ушел в землю. Вообще нам они положено этот подснос эти дома идти. Тұрғындары жаңбыр жауып, жел көтерілсе, әбігерге түседі. Онсызда қиюы қашқан шатыр жабындысының жартысын жел шырып әкеткен. Ал қақыраған қабырғаларының ар жағынан күн көрініп тұр. Бибігүл Белгібаева жалғыз басты көп балалана. Бұл үйде 30 жылдан бері тұрып жатыр. Өз босағам дегені болмаса, үйде батауға ұят, әйел емес пе, әктеп сырлаған болады. Бірақ тозығы жеткенде жамайды деп жүйкесі тозды. Ремонту не подлежит тем на үйді. Бірақ білмеймін, не істеп береді. Фундаменті нету. Осадку дает уже дом. Трещина, жаңа өзіңіз көрдіңіз үйде, какой трещина у нас появляется. Сол енді осы үйге бірдеңке жасап берсе, әкімнен сұрайтынымыз сол біздің. Бибігүл секілді мұнда 200-ге жуық отбасы бар. Барлығының шағымы мен тілегі бір. Жөндеуге келетіні күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, мүлде жарамсыздарын апатты деп танып, жаңа баспанаға қоныстандырса. Мына үйлердің іргетасы бар, ал менің үйімнің жартысы жерге кіріп кетті. Бөлмеге кірсеңіз қисайып тұрғанын бірден байқайсыз. Үй іші суға толады. Арнайы көлік шақыртып тазартамыз. Мен жалғыз тұрам. 40 жыл мұғалім болдым. Денсаулығым күннен күнге сыр беріп жүр. Бұл жағдайдан жергілікті билік хабардар. Олар бір ғана тұрғын үйді жаңарту бағдарламасын ұсыныпты. Тұрғындар қалтасы көтермегендіктен бас тартыпты. Ал мамандар бұл үйлерді реновация бағдарламасы мен жаңғыртуға жарамды деп сендірді. Реновация бағдарламасы сәйкес біз осы тұрғын үйлерді жаңағы авариялық деп тану керекпіз. Сонымен жаңағы тізімін бекіту керекпіз. Сонымен осы үйлер бекітілгеннен кейін тізімі жаңағы осы үйлердің тұрғындарын кезекке қою тәртібімен не болса басқалай үй салып соларды көшіру арқылы енді ары қарай жұмыс жүргізілетін болады осы бойынша. Аян Сантызбаева, Ерлан Азамбай, Жетісу арнасы, Кербұлақ ауданынан.